Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Диас Базарбай арнасы. Бүгінгі блог Борат 2 фильмі жайлы болады. Сипаттамадан да көрген шығарсыздар. Енді Борат 2-ге біз ешқандай тосқауыл қоя алмадық. Бұл біз үшін ұят, өте масқара жағдай. Және бүгінгі блог сол жайлы болады. Егер видео басталмас бұрын арнаға жазылып, видеоға лайк баса кетейікші. Қолдау болсыншы маған. Ендеше біз бастайық. Өкінішке орай Борат 2 фильмі шығатын болды. Біз оған ешқандай тосқауыл қоя алмадық. Бұл енді біз үшін өте өкінішті, біз үшін ұят десек те болады. Борат 2 фильмі 13 күннен кейін барлық эфирлерде көрсетілетін болады. Біздің мемлекет тарапынан оларға ешқандай шағым немесе заң жүзінде ештеңе қозғалып жатқан жоқ. Бұл енді ең өкініштісі осы. Егерде бірақ біздің билік оларға шағым түсірсе, өздерінің былықтарын ашып жіберетіні анық. Бұл жайлы мәселе бағдарламасын жүргізуші Нартай Аралбайұлының YouTube каналында Еркін Рақышев мырза бұл жайлы сұхбат берген. Ол кісі айтады, егерде біз Борат 2-ге біздің мемлекет өте бір үлкен шағым жіберсе, олар біздің мемлекеттің одан да сорақы істерін көрсетеді деді. Әрине енді ол жағы да бар. Өздері де мойындады. Коронавирус кезінде сырт елге қанша миллиардтаған доллар ақшалар аударылып, қашырылып кетті. Енді бұл жағы да өте ұят. Басқа елдерге де ойлайтын шығар, бізді жемқорлық елі, өте дамымай қалған елді. Осы Борат 2 фильмі арқылы көптеген мемлекет таныды. Көптеген шетелде оқыған студенттеріміз жалып тастады. Бізді көрген сайын Борат деп мазақтайды деген сияқты. Әрине енді соған сенеді ғой, енді біз ешқандай қақпақ бола алмаймыз. Айтады ғой, қазақта да елдің аузына қақпақ бола алмаймыз дейді ғой. Сол секілді басқа мемлекеттерге бұлай қақпақ бола алмаймыз. Борат 2 фильмі шықса, егерде шықса, біздің шағымымызға қарамай шықса, Еркін Рақышев мырза, біздің қазақстандық үлкен бір режиссер десек те болады, сол мырза айтты: мен Борат 2 фильмі шықса сөз берем деді. Еврейлердің де, Бораттың да өзін тас-талқан етіп кино түсіремін деді. Әрине енді оған біздің мемлекеттен де қолдау береді деген ойдамыз. Егер қолдау бермесе, білмеймін ар жағын. Өздеріңіз шешіңіздер, комментке қалдырыңыздар не болатынын. Борат 2 фильміне қарсы біздің жастар қол жинап жатыр. Оған қателеспесем қазіргі таңда 100 мыңнан аса адамдар қол қойды десе болады. Бір қызық айтайын, Борат 2 фильміне бір үлкен компания қолдау білдіріп отыр. Ол енді айтпаса да түсінікті. Amazon компаниясы Борат 2 фильміне қолдау білдіріп отыр. Бұл енді ойға сыймайтын нәрсе. Борат 2 фильмі шықпай жатыр. Борат фильмі шықты, ол Қазақстанда түсірілді деп. Негізі ол Қазақстанда түсірілмеген, басқа бір мемлекетте түсірілген. Ол фильм шыққан кезде аз қаражатқа түсірілді және өзінің түсірілген қаражатын 1000 есе шығарып алды. Көптеген қаражат түсті ол фильмге. Және содан кейін ғой бұл Борат 2 фильмнің шығып жатқаны. Борат 2 фильміне шықпасын десеңіздер, осы видеоға лайк басыңыздар, коммент қалдырыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Енді маған да қолдау берсеңіздер болады. Борат 2 фильмін айтпай қояйықшы бірінші. Өзіміздің елдегі оқиғаларды түзеп алайық. Біздің елде де Боратқа ұқсас жағдайлар болып жатыр. Борат 2-ге өте қатты ұқсайтын қалаулым бағдарламасы. Бұл бағдарламаны жоймай, өзіміздің еліміздегі жағдай түземей, біз сырт елдегі жағдайда түзей алмаймыз. Бірінші өз елімізді түзеп алайық. Борат 2 фильміне ұқсайтын, сол фильмге ұқсас бізді масқаралайтын бағдарламалар өте көп. Және солардың бірі қалаулым, астарлы ақиқат. Тиктокерлер десек те болады, неше түрлі
тиктокерлер көптеген видеолар түсіріп жатыр ғой, соның өзі бізді масқаралайды ғой. Айтпақшы, 1-2 күн бұрын Анталияда біздің қазақ қыз 3 айлық өзінің баласын тастап кетті. Бұл енді масқара десек те болады. Бұлай жүре берсек біз қазақ боламыз ба? Соны ойланайық. Ендеше видеоның соңына да келдік. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі видеоларда шығып тұрады. Оған дейін арнаға жазылып, колокольчикті басып, видеоларды өткізіп алмас үшін. Видеоларға лайк баса кетейік. Ендеше сау болайық. Сіздермен бірге Диас Базарбай.